Исәнмісіз мұқтарам елі әтәшілеріміз. Эфирда біздің уақыт тапшыруыз студияда Альбина Шайхатсынова. Алдағы минутларда. Татар жерін бір неге дауыл ұштырмас. Илшат Мұхамеджанов аларыны кішкенеден башқара. Қалам тибрату біреуге де язық түгіл. Роза Фархатинова екі десте иллап шығырлар яза. Ишетті мен кеше біреу жырлы, шын бізніңше матур мелекей деп язған тұқайыбыз. Ешлері біз арасында да шын халық жырларын өз етушілер, еңғыратушылар бар. Шыларының бірсі Илшат Мұхамеджанов. Дөбен Кама шахарынан келіп, Ижо медицина академиясында білім алушы егіт. Башқалада өзуші концертларда шығыш ясы, тамашашылар ұйыратып қабыл ете өзін. Шынысы иқтибарға лайық, шахар егіті болса да Илшат туған тілі бізні камил біле. Енді өзі білен яқынандырақ танышық. Алма миттул, алма миттул, алма миттул тугарек, шул тугарек ішлерінде яшығы дұслары бірігәліп. Илшат үшін бірінші орында халық жырлары, һәм классик композиторлар бүскілеріне язылғанлары. Бейгі концертлар алдынан тауышын шулар білен жылыта. Кішкенеден башқарып келгенге олар яқынырақта. Музыка мәктәбінде 10 йыл дауамында екі оқытушыда шұғылданған, һәм гіл татарша жырлаған. Русша мені үйретмәділер десем де қалай жырларға, һәм мен өзім де үйреніп қараған едім. Нешектер келіп шықпы менің русша, нешектер татарша жырлағанда мен мұңны оңдаймын, нешектер тілімді оңдаймын, ә русша жырлағанда мен көңілім білен жырлай алмаймын. Илшатта туған тілге құрмет шол қадар зор, сұқланмай мүмкін түгіл. Татар гимназиясына оқырға берген әтиянесіне рахметлі, туған тілінің қадірін білдірге үйреткен әби бабасына. Кішкене шоқтан қар жайыны әби бабайын оқытайдым. Әмінде әби бабай олар татарша сөйлеші, олар білен татарша сөйлеші айдым гіл. Хәм үйде енді әти, әни, біз гіл татарша сөйлеші біз. Русша сөйлешкен сөйлеші біз қой бір шақтағаны. Гіл татарша сөйлешіге тұрша біз енді. Әни гіл татарша сөйлеш, татарша сөйлеш деп кішкене шақтан әби бабайлар да татарша сөйлешіге үйрен ұлым деп гіл шай деп айталар еді. Юғары білім оларға шет республикаға көшу Илшат үшін шет мұхитқа шымы бола. Әмі уақытлы шағына. Ижау Удмуртия деп бетінде ойлайсың, мұнда татарлар жоқтыр деп ойлайсың. Әмінде академияға келгеш, біздің 30 кіші, шол 30 кішінің 25 кіші татар. Білесің, ол көңілге шондай шатлық, шынки бірінші отыналарда әлі одногруппниктар білен оралашмағанда, мен Татарстанға қойтайдым, шол татар тілін соғынып, әтелер білен татарша сөйлешіп, әйінде анары одногруппниктар білен сөйлеші башлаға, шынды көбісі татар, хам біз бүгінгі күнді де біздің татарша көбірек сөйлеші біз Русияға қорағанды. Бірінші курсларда бар күшін оқуға берсе, соңырақ жер саңғатына болған мұхаббәті жеңе. Жыл сәхнәсінде бірінші шығышы татар қызы бәйгесінде бола. Анар Илшатны милли шараларға дәшіп кіне тұралар. Медицина академиясында студенттер жазу фестивалінде қатынаша башлай, һәм онда да татар жырына туғыры қала. Шығыш жасаушылар арасында шын біздің шәм мемлекетін яңғыратушы бары ол ғана екен. Жыр білен айырыласым келмей бірнешекте. Бүгінгі күнде біздің оқу бәрібір бүтән вузларға қарағанда оқу көп уақытын ала, ләкин үлгіріп бола. Илшат тіш табибы хынарын сойлаған, енді 6-шы курста. Оқу жыр саңғатынан тыш спортқа да уақыт таба. Ижау хоккей командаларының бірсінде ойнай. Онда да тренировкаларын қолдырмасқа тырыша. Сәлеметтен де сәлемет оқылды. Әкештесінде татар китаплары, көптен түгіл бөлек еткеннер, әліге оқылмағаннар. Озған язда Илшат ижау саңғаткерлері білен жырлы ғалды тапшыруында да қатынашты. Бүгіннерде туған тіл терісінде қызған бәхәсләрге де битараф түгіл. Балаларына үйретерге керек өз тілдеріне. Һәм менә әле бүген генә уйлап отырған идем, и туған тіл жырын жырлыйлар, һәм инстаграмға қоялар, ала берсе мен дә яздырып шул жырымны қойып, шулай қайтешекмен татар тілін соқлық, татар тілін үйренек деп. Қазылар кете жылы яққа, түркімнәрі білін гіл біріге. Қазылар кете
айтым, біз яқын дусалар. Сағынышып келеді көршірігім. Қозылар айша, қауаларда, сызылып қала зәңгір яларды. Қозылар кібі көті, тізілі бөті. Yazığa kukra, utağa şaşkın hisler. Şat kişilerin iskak malımız. Softa yollar bilen bir kütlegen. Yaşlık buzlar biz yoğalımız. Buzlar şak havalarda. Қозылар кеті қоңғылдашып, яман сұлып қала көңілер. Қозылар қойтыр, ләкен кері қойтымас. Біз кешірген матур бүкіндір. Қозылар әша қауаларда. Дәуам итәбез. Алдағы сюжетыбыз герои да иҗатны якын итүче кеше Роза Фәрхәтдинова каләм тибрәтүчеләрдән. Республикада чыгучы татар газетасын укып баручыларга аның исеме яхшы таныш. Иҗат җимешләре әле дә нәле басылып килә. Инде үзе белән әңгәмә. Сагый чагың, сөйләр чагыңда. Яңарыш газетасында Роза Фәрхәтдинованың шигырьләре 200 елдан артык басылып килә. Аларда узган еллар хатирәләре дә, үгет нәсихәт тә Туу бүскен түбәгін яратуда. Бірінші ижат қорлағашыда туған туфрағына қойтқаш туға. Бен айыма қойтқан ем олға. Бір әңгейе біз. Шыл вақытта бір әңгейген шағында меңа шындай сөз юлары келді башыма, көңіліме. Қойттым әлі оғылыма туғанлар болмаса да. Әмінім енді, әнем, әнем де ек, енді, әтем де ек, ерте өлділер алар. Бияны яны әңкей жылапта жіберді, шылсызләні ішітуге. Мен ашыннан мен қойтқашын шоршы ғарымынан тәмамлап, язып, нешіктір яңарыш мені қолға мен аша келі біләккенден сан, мені барға құштылар адресін біліп, енді анда барып, мені Ибрахим бейікті олыға мұражағат ерге құштылар, шығырларын шында апкір күрсәт дейіп. Ибрахим аға фатихасы білен шылай шығыриетке кіріп кетті. Ижат ұшқынан да еш шақларында оқ бұла. Сорғайған дәфтер бетлерінде дүрт еліқлары сақлана. Бастыры ұрын болмаса да,
күнделік дәфтерлеріне болса да, барбір язар едім де. Өткенім бала шағымның шынды мезгілләрі бар, шулар яздыра, көбісі шул, табиғатқа құрата язам. Мен шының біле көңілімді бұшатам. Нешіктір мені көңілім шында қақазға салына, шуларын оқып жилаймын. Соғыштан соң тұсам да бала шағым бәхетлі болды дей ол, әмі қиынлықлар да көрмеген түгіл. Ауыл тұрмышының ауырлығын да тотыған. Ижауға келгеш түзілішті әшіліген, енді лайықлы елді. Шиғыр язу аны үшін оқ қағызда болса да туған тілінде сілешу. Өзі әгіржі районда тұп, әдебетін үйоратып өсе. Оңа еріп, оныға үстемді яза башлаған. Текелігі рус тілінде. Розапа тотаршыға тәржімейтерге болуша, оннары яңарышының олтын юмғақ сәхифесіне юлылайлар. Рүстем дәрісләрін қорап тіргәш біргәләп тотар тілін үйренірге отыралар. Әліф бадан башлағанлар. Рүстем тотар харифләрін үйрене. Ол үйрі тұрған мәктепті тотар тілі оқытылмай. Розапа үйде болса да шығылен ұяғында. Оныға қоршы түгіл. Жилет. Жилет. Яңғыр. Яңғыр. Тотарша библиотекадан китапларды алдым енді. Үйретірге керек. Ниетіңіз бар? Ниетім барнық. Но біз сөйлесем, мен біле алмаймын жауап бере. Балалары үйрене алмаған заманы шул болған Розапа өзін ғайыплы саны, шуңа да анығына туған тілінің кереклігін сіңдіруге тырыша. Розапа жаудағы әдәби түгерек қайыры бастаған, өзім кебек қалам түбіретушілер білен тірі оралашу керек де. Дәфтеріндегі яратқан шағырларының бірісі Абдулла Тоқайға бағышланғаны. Сауи шағың, сүйелер шағыңда бір кім сені алып сүймеген. Көкірегіне қысып, башын сипап, ғазиз балам менің деймеген. Нешкегіне сауи білекләрі, кімнің ішіклерін ашмаған, кімнәргіне сені рәнжетмеген, кімнәргіне сені бақмаған. Ишрап тұрған қысқа язмышыңда, жан ұшыткеш қаты дағырлар. Шол кішкіне етін бала көрген, башқа сия алмаслық қәлләр. Кімнәргіне осырарға алса да, артық тамақ қына болғансын, ашлық, яланғашлықта үскенге сәлеметлігіні жүйгансын. Ишік түплерінде ялан аяқ, табанларын бұзға қатқанда, ишітіп тәсіні кіртмегенлер, хәлсіз құллар ишік қаққанда. Аяғыңны кірек біле шаққаш, ауыртуларға сен түзгенсін, қуан ағуын тұқтатырға тіләп, балшық асларына күнгенсін. Үзлеріңе шикер қымыз салып, сені даруламақ болғанлар, шыннан соң оқ түшкен бір көзіңе, әлі ақылларын жиғанлар, ғазиз Тоқай, бұл дүнияға сен тек, ғазап көрер үшін туғансың, ғазапларының ғазапларын өтіп, өсіп бейік шағыр болғансың. Сенің сүретіңе қарау білен, ерегіннен өте көргенің, ешлей үлген, көпіне көрген сауы, емшақ болсын ятқан көрлерің. Мұхтарам мінеташыларымыз, қазір біздің уақыт көңілі қыңғырау тапшырларын яңа Удмуртия каналында қарылға бұла. Бұл тұрда әлімді операторларынан білішігіз. Әбігінгі мін ашулар едім. Ертларыңызға еменлік, өзігізгі сәлеметлік тіліп, келесі отына қадар құшлашамыз. Сау болыңыз.